азаматтарымыз діни деструктивті радикал идеологияның арбауына түспеу үшін негізінен мынандай қасиет пен қабілеттерді бойында қалыптастырған орынды деп ойлаймын. Бірінші, әрбір азаматтың бойында тарихи сауаттылық болу керек, яғни тарихи сана болу керек деп есептеймін. Бұл өте маңызды, өйткені бұл қарсы аргумент берген кезде маңызды. Деструктивті ағымның өкілдері Қазақстанға 1991 жылы келді деген сонда әңгіме айтқан кездер болған. Сондықтан бұда да осы жалпы адамның тарихи сауаты, яғни өткенін білу. Екінші мәселе медиа және ақпарат сауаттылығы мәселесі. Үшінші мәселе жалпы дінтану сауаттылық мәселесі. Төртінші мәселе бұл саяси сауаттылық, оның ішінде геосаяси сауаттылық. Біздің еліміздегі жалпы құндылықтарды, бойымыздағы құндылықтарды, ойымыздағы құндылықтарды, әлемімізде құндылықтарды қалыптастыратын бұл мемлекет саясат. Оның ішінде негізгі мемлекет саясатындағы басымдықтарды білу, бұл да маңызды. Бесінші мәселе бұл біздің салт-дәстүрлік сана, деструктивті радикалды діни ағымдардың тағы бір шабуылдайтын нысанасы бұл салт-дәстүр. Көбінесе біздің салт-дәстүрімізді жоққа шығаруға тырысады. Сіздің оған қарсы аргументіңіз, дәлел-дәйегіңіз болу үшін сіз біздің жалпы салт-санамызды, әдет-ғұрпымызды, дәстүрімізді сонда жақсы білгеніңіз дұрыс. Осы негізгі бес таған деп айтайықшы, енді осы бес бір тұғырды алып жүретін болсақ, осы бойымызда қабілеттер болатын болса, деструктивті діни радикалды идеологияларға қарсы тұра аламыз.